Ауыл тағдыры ел тағдыры. Бірақ бұл күндері ауылдан үдере көшкендер қатары көп болып тұр. Былтырдың өзінде 320 мыңнан астам азамат ауылдық өңірлерден қоныс аударған. Аймақтардағы ахуалды ескерген мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев осы бағытта шұғыл әрі ауқымды шаралар қабылдауды тапсырды. Ауылдық аумақтарды дамытудың 2023-2027 жылдарға арналған тұжырымдамасын бекітті. Отбасы банк қызметін моноқалалар, аудандар мен ауыл тұрғындарын тұрғын үймен қамтамасыз етуге қайта бағдарлау бойынша үкімет алдына міндет қойды. Ол қаншалықты орындалып жатыр? Осыны білу үшін біздің түсірілім тобы Абай облысына арнайы ат басын бұрды. Қанша уақыт күттіңіз? Қанша уақыт кезекте тұрдыңыз? Мен осында Күршатовқа келгелі уже 6-шы жылға кетті. 6 жылдан кейін енді беріп жатыр ма? Енді қазір мен келдім қайтып болғасын. Бәрін жағдайды қараған ғой. Ана ұлымның не полный семья, уязвимый многодетная мама деп сол жағдайлардың бәрін қосып жеке-жеке тұрмайық бір-бір комнатада деп общий двухкомнатный сұраған өзім заявление жазғанда. Сосын берілетін болды. Су жоқ екен мына үйде. Енді қосып жатырмыз деген, они ремонтируют, бірдемесін жөндеп жатырмыз. Кеше кіргенде сұрағанда айтқан, шөртшік құрып жатырмыз, бұлар бірдеме ремонттап жатыр. Өздері айтқан. Үйге қашан кіресіз деп жатыр. Енді қай күні бұл кісілер кіріп береді, сол күні кіреміз. Кеше де кіріп шықтым. Енді тезірек берсеңіздер күн жылыда деп. Бұл үйден бұрын да көріп жүрдіңіз ғой енді бұлай көшіп. Сыртынан көріп жүрдім енді. Қаншалықты қирап қалған еді? Бұл үй вообще ноль болған ғой, пустой терезе почти жоқ сияқты болған ғой. Соны бұл кісілер осындай жақсы істеген ғой. Бұл жерде жаңағы орталықтандырған жылу жүйесі, орталықтандырған су жүйесі және сонымен кәрі жүйесіне қосылған. Сонымен қатар бұл жерде жаңағы бүкіл барлық ремонттар жасалған. Биылғы жылы қала бойынша бір үй қалпына келтірген, ол жәнегі мердігердің өз есебінен, жәнегі оны мемлекеттік қаражаттан, мемлекеттік қордан 414 миллион теңге қаржы бөлінген болатын. Осы 64 пәтерлі үйді сатып алуға, соның ішіндегі бізде жәнегі 18 пәтер бір бөлмелі, қалғандары және екі бөлмелі пәтерлер болып саналады. Жалпы қалада Курчатовта қанша үй қазір мысалы бос тұр? Бізде қазіргі кезде қала бойынша 8 үй бар. Жәнегі бос тұрған, оның үшеуі жәнегі жеке меншіктің меншігінде, ал қалған 5 үй біздің мемлекеттің меншігінде болып табылады. Бұл үйдің барлығы жәнегі кезіндегі бас жоспарға сәйкес барлықтары бір-бірлеріне жәнегі ұқсастырып салынған үйлер, проекттері бірдей жобалар. Сонымен қатар міне 48 пәтерлі үй, мына бізде Школьная 2 мекенжайында орналасқан мына үй. Бұл үйдің және қазіргі уақытта бізде жобалық сметалық құжаттары әзір, мемлекеттік сараптамадан өткен. Осының жәнегі мемлекет есебінен біз қалпына келтірсек деген ойымыз бар. Себебі сұраныс бар. Жергілікті шенеуніктер осылай дейді. Олардың айтуынша Курчатовта жылдан жылға халық саны өсіп келеді. 2000-ші жылдары шаһарда небәрі 5000 адам өмір сүрсе, қазір олардың қатары 10000-нан асады. Егер де қаражат бөлінген жағдайда келесі жылы осы бір үйді және қалыпқа келтіру жоспарланды. 48 пәтерлі 3 жаңағы көпқабатты тұрғын үйдің меншік иелері бар. Сол кісілермен де сөйлестік. Ол кісілер келесі жылдан бастап сол үйлерді қалыпқа келтіруге кірісуге дайын отыр қазіргі уақытта. Бізде бұл жерде ең басты мәселе тек қана жылу мәселесі. Егер де бізде орталықтандырған жылу жүйесіне көшетін болсақ, онда осы тұрған үйлердің барлығын және қалыпқа келтіруге мүмкіншілік болады деген ойдамыз. Для того, чтобы выполнить поручение президент тапсырмасын орындау үшін алдымен дайындық жұмыстарын өткізу қажет. Бірінші кезекте инфрақұрылымды, оның ішінде желілерді, құрылыс жүргізілетін жер учаскелерін әзірлеп алу керек. Тұрғын үй салу үшін жеке инвесторларды тарту қажет. Құрылыс компаниялары қаншалық қызығушылық білдіріп отыр? Жеке құрылыс компаниялары бұған дейін үйлерін қалпына келтіріп көрген, оны да сатып көрген, бірақ та қаладағы адамдардың көбі жаңағы жаппай бір уақытта бүкіл үйді қамтып ала алмайды. Ал және мемлекет тарапынан сатып алынған жағдайда ол кісілер және үйлерін салады, бір уақытта және мемлекет сатып алады. Бұл жерде ол кісілерге де және тиімді, мемлекетке де тиімді болғандықтан ол кісілер алдағы уақытта келесі жыл осыны қалыпқа келтіріп жоспарлап отыр. Вообще самих по себе запросов. Жалпы елді мекендерден тұрғын үй сатып алу сату бойынша көрсеткіш өте төмен. Ары кетсе 2% құрайтын шығар. Ал алдағы уақытта сұраныстың өсіп-өспейтінін айта алмаймын. Дәл қазіргі жағдай бойынша айтарым, бәрі облыс орталығынан пәтер алуға тырысады. Тұрғын үй жобасы бойынша бүгінде Абай облысында не атқарылып жатыр? Бүгінгі күні Абай облысында отбасы банк арқылы
Мен осы мемлекеттік тұрғын үй кезегінде тұрған азаматтарға екі бағдарлама жүзеге асырылып жатыр. Олар 5-10-20 және 2-10-20 бағдарламалары. Бұл несие жеңілдетілген бағдарлама болғандықтан, аталған бағдарламаға осы кезекте тұрған азаматтардың барлығы қатыса алатыны ол 5-10-20. 2-10-20 бағдарламасына көп балалы отбасылар, мүгедек бала асыраушы немесе оларды тәрбиелеуші отбасылар, жетім балалар, сонымен қатар бірінші-екінші топтағы мүгедектігі бар азаматтар қатыса алады. Қанша адам кезекте тұрғыз? Бүгінгі таңда осы Семей қаласы бойынша кезекте 14 мың адам тұр. Бізде республикалық бюджетте енді кезекте тұрған азаматтар ғой, қамтуға жетіп отырмыз. Енді басқа азаматтар бар ғой, сол моноқалаларда, ауылдық елді мекендерде тұрып жатқан. Оларды жеңілдеген ипотека өнімдерімен қамтамасыз ету мақсатында. Қазіргі уақытта отбасы банк арқылы ипотекалық өнімдер ашу мақсатында ол жақта тиісті жергілікті атқарушы орган қаржыларды бөлу керек. Біз енді министрлік тарапынан тек қана кезекте тұрған азаматтарға көздейтін нелер шараларды қабылдап жатырмыз ғой. Сейчас хороших таких выгодных программ, которые были раньше, сейчас нету. Қазір отбасы банкінде бұрынғыдай тиімді ипотекалық бағдарламалар жоқ. Солар қайта іске қосылса, тұрғын үйлерді сату, сатып алу мәмілелері әлдеқайда артатын еді. Что касается ипотечных продуктов, ипотека бағдарламаларына келер болсақ, бұл бүкіл елге қатысты мәселе. Өйткені олар жоқтың қасы. 10-12 бағдарламаның екеуі ғана іс жүзінде жұмыс істеп тұр. Оның бірі 7-20-25, бірақ ол жабылуға жақын. Ал отбасы банк ұсынған өнімдер өзгеріске ұшырады. Сөйтіп тұтынушылар бірден несие рәсімдей алмай қалды. Ал коммерциялық ипотекалардың мөлшерлемесі өте жоғары. Бұл халыққа тиімсіз. Өңірлердің іс жүзінде даму үшін ең алдымен сол жерде тұратын халықты жұмыспен қамту керек. Қазір жұрт не себепті ірі қалаларға ағылып жатыр? Бәрі ақша табу үшін ғана келген. Сондықтан өңірлерге тек қаржы бөліп қана қоймай, өндіріс орындарын ашу қажет. Мемлекеттік бағдарлама ретінде осал топтағы азаматтарға, жергілікті атқарушы органда кезекте тұрған азаматтарға жеңілдетілген ипотекалық өнімдер бар отбасы банк арқылы. Әкімдіктер оны салады үйді осал топтағы азаматтарға. Сол есебінен отбасы банк арқылы сату арқылы кезекте тұрған азаматтарға беріледі. Қазіргі таңда нақты біздің азаматтарымызға, кезектегі тұрған азаматтарға бірқатар мемлекет тарапынан жасалған бағдарламалар бар. Бұл сатып алу құқығынсыз жалдамалы пәтер бағдарламасы, бұған тікелей халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз топтары және көпбалалы отбасылар қатыса алады. Және де сонымен қоса Қазақстан құрылыс компаниясы арқылы жүзеге асырылатын сатып алу құқығы мен жалдамалы пәтер бағдарламасы, яғни бұл жерде кезектегі тұратын бюджеттік ұйымдағы жұмыс жасайтын азаматтар қатыса алады бұл бағдарламаға. Астана қаласында жылдың басынан бастап бірқатар бағдарламалар жүзеге асырылды. Осы бағдарламалар төңірегінде, яғни сатып алу құқығы мен жалдамалы пәтер бағдарламасы төңірегінде 150 адам тікелей тұрғын үй алған болатын, және де сатып алу құқығынсыз жалдамалы пәтер бағдарламасы бойынша 110 азамат тұрғын үй иесі атанған еді. Президенттің моноқалалар мен ауыл жерлерді дамыту тапсырмасы бойынша министрлік тарапынан не атқарылып жатыр? Баспана алу мәселесі халықтың өзекті мәселелерінің бірі болып саналады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың халқына жолдауының негізінде берілген тапсырмасына сәйкес, біз қазіргі уақытта министрлік тарапынан ауылда, кентте, ауылдық округте жалға берілетін тұрғын үй салған жұмыс берушілердің шығындарын субсидиялау қағидаларын бекіттік. Сонымен қатар қазіргі уақытта отбасы банктің қызметін қайта қарау бойынша оның басты назарды облыс орталықтарда емес, аудандарда ауылды қамтитын жеңілдік ипотекаларды қарау бойынша. Қаржыландыру мәселесі қазір шешілуде. Қаржыландыруға келер болсақ, еліміздегі моноқалаларды дамытуға алдағы жылдары 1,7 триллион теңге жұмсалмақ. Осы сомаға үкімет қаулысымен 10 моноқаланың әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсарту бойынша нақты мақсаттар белгіленген. Атап айтқанда, инженерлік инфрақұрылым, шағын және орта бизнес, агроөнеркәсіптік кешен нысандарын салу мен жөндеу көзделіп отыр. Өз кезегінде отбасы банкі өз алдына ауылды жерлерде тұрғын үй салудың жаңа тетіктерін енгізіп, банктің кредит беру аумағын кеңейтпек. Бірақ бұл тек жоспар ғана. Банктің әзірге елге ұсынар ештеңесі жоқ. Бағдарлама дайын емес өйткені. Сондықтан оның қалай және қашан іске асатынын тек уақыт көрсетеді. Ал біз назарда ұстаймыз. Бағдарламаларымызды 24 кезет сайтынан көре аласыздар.